Кеңес одағының батыры Қазыбек Нұржанов Ақтоғай ауданының Қоңырат шаруашылығының Үшарал деген жерінде туған. Шаруа жастар мектебінде Қарқаралы педтехникумында оқып, кейіннен ауыл мұғалімі болады. 1939 жылы әскер қатарына ауылдық мектепте жүргенде алынады. Соғысқа 1942 жылдың сәуірінен кіреді. 1944 жылдың жазында кеңес әскерлері Балтық теңізінен Қара теңізге дейінгі 2,5 шақырымды алып жатқан алапта қарсы шабуылға шығады. Осы аралықта ол Дубровка, Городище, Красносергеевск, Орел қалалары үшін болған қанды шайқасқа қатысады. Днепр, Друд, Березина өзендерін кесіп өтуде ерлік көрсетеді. Осы ерліктері үшін ерлік үшін медалімен Қызыл ту, Қызыл жұлдыз және 3-ші дәрежелі даңқ орденімен марапатталып үлгереді. Қазыбек Бейсенұлы Балқабыс қаласын алу кезінде 1944 жылғы 14 шілдеде көзсіз ерлікпен қаза болады. Мен Қазыбек Нұржанов батыр ағаның бауырының қызы Нұржанова Шолпан өзбек қызы боламын. Қазыбек Нұржанов 1919 жылы туған. Қазыбек Нұржанов семьясында 9 бала болған. Менің әкемнің туған ағасы. Ол кісілер, менің әкем және Қазыбек Нұржанов барлығы екеуі де Қарқаралы техникумында оқыған. Бұл кісі 1939 жылы туғаннан кейін Қарқаралының техникумында оқыған және Ақтоғайда жұмыс істеген. Әкемнің және үлкендердің айтуы бойынша ол кісі алғыр, зерек болған. Ақтоғай жерінде жұмысты бастап, инспекторлыққа көтерілген. 39 жылы армия қатарына шақырылған. 39 жылы армия қатарында қызмет етіп жүрген кезде, қызметі аяқталған кезде 41 жылы соғысқа жіберілген. Соғыста 1944 жылы ерлікпен қаза тапқан. Ол кісінің жерленген жерін 2019 жылы табылды. Волковска қаласында Деречин селосында жерленген екен. Батыр ағаның атында Деречинде мектеп бар, көше бар. Бұл күнде оның туған жерін Қоңырат совхозындағы орта мектеп Батырдың есімімен аталады. Ақтоғай селосындағы бір көшеге есімі беріліп, жастардың мәдени орталығының аллеясында Қазыбек бюстінің қойылуы ержүрек жауынгердің ұрпағымен мәңгі бірге екендігін дәлелдей түседі.